Медиация көпшілік біле бермейтін ұғым, алайда қазіргі қоғамға керек дүние. Дауды шешу үшін сіз қайда жүгінесіз? Иә, көп ойланбай сот дерсіз, алайда оның басқа жолы медиация. Медиация дегеніміз бұл дауды сотқа дейін шешу. Оның тиімділігі неде? Бірінші кезеңде адамдар уақытын үнемдейді, қаржысын үнемдейді. Одан кейін өзінің қанша дегенде адамдар өзінің арасында қарым-қатынасын сақтап қалады. Медиацияның соттан ең басты айырмашылығы ұтқан, ұтылған деген тарап жоқ. Себебі олар екі жаққа қолайлы мәмілеге келу керек. Ал тиімділігі неде? Ол әрдайым екі жаққа да тиімді. Өйткені тараптар өзінің арасы, өзінің Латынның медиация сөзін қазақ ұғымына сәйкестендірсек, медиатор екі жаққа да ортақ, даудамайды айтысушы жақтарды мәмілеге келтіріп, тең шешетін ара ағайын. Медиация ұлтымызға жат емес. Билеріміз бір ауыз сөзбен тоқтамға келіп, дауды бітімгерлікпен шешкен. Бұрынғы билердің жұрнағы бүгінгінің бітімгерлері. Енді кезінде Шәңке би айтқан екен, келісіммен сөйлессек, ердің құны екі ауыз сөзбен бітеді. Келіспей керісе берсек, елден береке, ерден қадір кетеді деген. Қандай да бір даулы істер болса да, біз келісіммен шешсек, келісімге келсек, ол нәтижелі болатын анық. Елімізде осы медиация туралы заң қабылданғалы бері жүздеген осы медиация орталықтары ашылды, кабинеттері мысалға жұмыс істеуде. Ал медиацияның жастар арасында насихаттау ең маңызды іс. Бұл мақсатта Шымкент қалалық соты дау мұраты бітім конкурсын ұйымдастырды. Қадамда тұрған ер барлар, ер жігіт атанып қана қоймай, бойларыңызға нағыз ержүрек қасиетті қалыптасады. Одан бөлек бүгін әскери ант қабылданатын жас сарбаздар жеке дайындық борышын, ұлттық ұлан жауынгерлік даңқты әскери дәстүрлерін арттыра отырып бұлжытпай, господа офицер. Сайыс ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы мен медиация туралы заңның қабылданғанына 10 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Жылдық мерейтой байқауға қатысып бағын сынаған 40-тан астам қатысушылардың арасынан топ жарғандар марапат төрінен көрінді. Его начинается отчет. Қатысушылар болашақ бітімгерлер. Олардың талпынысы мен талабы биік.